қаламызда кәсіпкерлік саласын дамыту үшін барлық жағдай жасалған. Атап айтсақ, шағын және орта бизнес өкілдері үшін бизнеске арналған үкімет сервисі жұмыс істейді. Орталықта бір терезе қағидатымен барлық қызмет түрлеріне жүгінуге болады. Атамекен кәсіпкерлер палатасы қолға алған тың жобаның жұмысымен танысып қайтқан әріптесім тақырыпты толықтырады. Бизнес үшін мемлекеттік мекемелердің табалдырығын тоздырудың қажеті жоқ. Бизнеске арналған үкіметтің көмегімен біз кәсіпкерлер үшін бірыңғай хаб құрамыз. Бұл жалпы ел экономикасына оң әсер етеді дейді фронт офис жетекшісі Саят Уәлиев. Наш фронт офис правительство для бизнеса. Кәсіпкерлерге арналған Шымкент Инвест фронт офисі өткен жылдың мамыр айында өз жұмысын бастады. Бұл жоба Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен қолға алынып, қала әкімінің қолдауымен жүзеге асты. Бірыңғай кеңседе бизнесті дамыту үшін барлық мүмкіндік қарастырылған. Әрі кәсіпкерлердің уақытын үнемдейді. Тіпті коммуналдық қызмет саласының өкілдері де осында орналасқан. Күнделікті күніне 200 кәсіпкерге дейін келіп, бізден кеңес алады. Біріншіден, өз басыма келетін где-то 10-15 адамға дейін жетеді. Барлығының жаңағы енді главный вопрос деп айтамыз ғой. Өзекті мәселелері қаржы жөнінде, яғни көп баланылар көбінесе жүгінеді бұл жерде. Сол себепті жаңағы барлық мемлекеттік бағдарламалардың барлық түрін айтамыз. Сонымен қатар гранттар бар бізде, сонымен қатар жаңағы жеке кәсіпкерге дайындау, яғни бастау бизнес оқыту туралы сол жөнінде жаңағы кеңес береміз. Фронт офистің көмегіне жүгініп мемлекеттен қолдау тапқандардың бірі Динара Ирбаева. Ол көпбалалы ана. Өз кәсібін дамыту үшін 1%-дық несие алуды жөн көрген. Көпбалалы анамын, осындай по поддержке бизнеса осы жерде малый процентпен ақша алуға болады дегеннен кейін келіп бизнесімізді көтеру мақсатында келіп жүгініп жатырмыз. Қыздардан бүгін консультация алдық, бәрін түсіндік, қазір құжаттарымызды дайындап кредитке ақша алуға әрекет жасайық деп жатырмыз. 1%-дық бар екен және 6%-дық бар екен. Бізге 1%-дық қатты ұнады, өйткені бизнес қазір бастау өте қиын, оңай нәрсе емес дегенмен өздігімізше жаңағы бизнесімізді көтеру қазір оңай болмағандықтан біз үкіметтің тарапынан осындай көмекті естіп келіп отырмыз. Бұған дейін бизнесті қолдау үшін құрылған мекемелер әр жерде орналасқандықтан тиімсіз болатын. Бүгінде бизнеске арналған үкімет осы олқылықтың орнын толтыруға қызмет етіп келеді. Асел Төрехан, Рулан Үстемов, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.